Қызылжар ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы көңіл қуантады. Биыл мұнда 300 орынға шақталған жаңа мектеп қолданысқа беріліп, көп қабатты үйлер салынып жатыр. Әлеуметтік нысандардан бөлек баспаналарда орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылған. Оңтүстік өңірлерден қоныс аударғандардың саны артып жатыр. Оларға 55 үй тұрғызылды. Қызылжар ауданында 19 ауылдық округ пен 69 елді мекен бар. Биыл ауданның бюджеті біршама өсіп 12,5 миллиард теңгені құрады. Жалпы Бескүл ауылының оңтүстік шығыс бөлігінде 3 мыңға жуық халық тұрады. Осы жылы шағын ауданда тұрғындардың өтініші ескеріліп, 300 орынға шақталған жаңа мектеп пайдалануға берілді. Білім ордасына соңғы үлгідегі заманауи жабдықтар қойылды. Сонымен бірге әлеуметтік нысандар да жөнделіп жатыр. Максимально охватили благодаря поддержке Кумарак Байши. Биыл облыс әкімінің қолдауымен Қызылжар ауданының барлық дерлік ауылдарында жұмыс жүргізілді. Әсіресе әлеуметтік нысандарға көп көңіл бөлінді. Мысалы, ауданда 25 жалпы білім беретін орта мектептің 19-ы күрделі жөнделді. Бұдан бөлек ауданда денсаулық сақтау саласы да жақсы дамып келеді. Биыл Петерфельд, Боголюбово және Знаменское ауылдарындағы медициналық мекемелер жөндеуден өткізілді. Сондай-ақ тұрғындар сапалы ауыз сумен қамтылған. Электр қуатының жетіспеушілігі мәселесі де шешіліп жатыр. В Қызылжарском районе 15 000 дворов. На сегодняшний день обеспечение водой. Жалпы Қызылжар ауданда 15 000 аула бар. Бүгінде оның 2,5 мыңы орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Сондай-ақ 12 мың аула сапалы ауыз сумен қамтылды. Мұнымен қоса ауданда 3 трансформатор қондырғысы орнатылды. Келесі жылы тағы 5 осындай қондырғы қойылады. Осының арқасында қарапайым тұрғындар 100% сапалы электр қуатымен қамтылады. Оған қоса биыл Кондратовка, Затон және Асанова ауылдарында электр беру желілері ауыстырылды. Оған 120 миллион теңге қаржы жұмсалды. Биыл Бескүл ауылы ауыл ел бесігі бағдарламасына қатысты. Нәтижесінде аудан орталығындағы 22 шақырым жолға асфальт төселді. Оған қоса 60 миллион теңгеге көшеге шамдар орнатылды. Ал келер жылы жұмыстар жалғасын тауып, аудандағы 1,5 көшенің шамы ауыстырылады. Сонымен бірге ауданның бірқатар мектептері мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында кәсіпкерге берілсе, жақында олардың қатарына Бескүл ауылының мектеп гимназиясы өтпек. Ауданда шағын орта бизнеспен айналысатындардың саны өсті. Оған қоса сүт фермалары да көптеп салынуда. Жалпы соңғы 3 жылда 4 мыңға жуық жұмыс орнашылған екен. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы саласына да көп көңіл бөлінеді. Бүгінде бізде 12 сүт тауарлы фермасы бар, оның 7-і заманауи. Келесі жылы Чапаева, Якорь және Малая Белая ауылдарында да осындай фермалар ашылады. Бұған дейін ауданда 1600 бизнесмен болған еді. Биылдағы 50 жеке кәсіпкер өз істерін ашты. Сондай-ақ Бескүл ауылының көпқабатты үйлері орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылып жатыр. Осылайша тұрғындардың өмір сүру деңгейі жақсарып жатыр. 2 жылдың ішінде мұндағы 85 көпқабатты үйдің 56-сы орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылды. Жалпы Бескүлде 800 абонент бар. Раньше затрачивали около 100-120 тысяч тенге. Тұрғындар жыл сайын отын мен көмірге шамамен 120 мың тенге жұмсаушы еді. Әсіресе зейнеткерлер көп қиындық көрді. Себебі пеш жағу күшпен көп уақыт талатын. Қазір шығын екі есеге азайды. Үйдің іші жайлы әрі жылы. Келер жылы бұл жұмыс міндетті түрде жалғасады. Оңтүстік шығыс ықшам аудандағы мектепті де жылумен қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Ауданда еңбек бағдарламасы да тиісті деңгейде орындалып жатыр. Еске салсақ, өткен жылы ауданға 39 отбасы көшіп келсе, биыл 50 елмен қоныс аударды. Соның арқасында ауылдардағы мектептер жабылмай, керісінше оқушылар саны артқан. Олар үшін 55 тұрғын үй тұрғызылды. Қазір оңтүстіктен келген ағайындарымыз тұрақты жұмыспен қамтылып жатыр. Сондай-ақ Подгорный елді мекенінде тәулігіне 150 мың кірпіш шығаратын зауыт салына бастады. Жоба құны 1,5 миллиард теңге. Кәсіпорынның құрылысы келер жылдың мамыр айында аяқталмақ. Мұнда 60 адам еңбек етеді. Нұрбол Балғабеков, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі.